Е, бай, не істеп жүрсіңдер? Е, дос, мә, шешесі. Е, кете, мынау не құтырып жүр, мына шыға, құтырып жүр. Короче, е, мә, мен монтаждау, мә, дос, мә, мен не істеп кеттім? Видео қосу керек едім ғой. Так, шығайық сыртқа. Мә, ол, дос, жол жасап тастадым, по идее, нормально. А видеоны бастаймын. Хей, бірнеше бірге мен, Алик. Қалайсың, достар? Бүгін біздер, короче, жалғасы, ауыл салудың екінші вер мә, екінші сериясы да, бөлімі, короче. Соны мен жалғастырып, мен үйім өзгеріп кетті, ағаш үй. Қазір өзіме офис, ана модтар қостым. Короче, енді бір үй бар, ана жақта зомби тұр ма, білмеймін әйтеуір. Ал енді ауыл салуды бастаймыз, кеттік. Ал давай, е, достар, короче, бастаймыз. Қуып жатыр че то. Короче, мына жерге жол тасып қойдық. Осы жерге, екі жерге үй саламыз. Короче, неден жасасақ болады? Е, кәдімгі ағаш қой. Жителдер ағаш үйде тұрмай ма, мен білемін. Бүгін бес алты үй саламыз. Короче, сендер көп көп күттіріп қойдым, монтаждадым деп айтып қояйын. Короче, көп монтаждаймын осы видеоны. Так, есік ана мына алмаймыз. Ал алып қойдым ба? Тас алайық, свет ана мына керек қой. Факел алайық, сосын кровать ана мына алайық. Болды, сары кровать, сосын барып верстак, сандық ала салайық. Так, мына жер, тоқта. Е, достар, короче, осылай қандай шағын үйлер ғой. Так, өткізе салайын ба, достар? Тоқтай тұра тұрайын, видеоны салып болғаннан кейін істеймін. Оны, видеоны салып боламын ғой, содан кейін істеймін ба? Е, давай 2 икс қосайын ба? Е, жоқ, достар, мына үйлердің бәрін салып болғанша видеоны өшіре тұрайын. Давай. Ема, болды ғой. Ойбай, оппа, оппа, мә, болды ғой. Короче, достар, енді әлі үш бар екен, дұрыс бітірген жоқпыз ана ғимарат. Мен ғимарат салып, достар. Короче, осындай үлкен, біздің қалада осындай ғимарат бар. Осында дұрыс бітпеді енді, бір үш үй ма қосылды ғой, төрт ғой, төрт ана ғимарат мына жерде.